Кешарғы ардақтағайын арнаферінде апталық шолу бағдарламасы студияда Байболат Бектемірлі. Дәл қазір әдеттегідей өткелі тұрған жұмадағы маңызды оқиғаларға тоқталатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар, кезек аңдатпада. Ешкімді көмексіз қалдырмаймыз, мұқтаж адамдарға қол үшін береміз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев коронавирус індетіне байланысты Қазақстан халқына кезекті рет үндеу жасады. Президент жаңа жарлыққа қол қойды. Маңызды құжат аясында әскери міндеттегі жандар төтенше жағдай кезінде арнайы жиынға шақыртылады. Петропавл карантинге жабылды. Қалада бірқатар шектеу шаралары бекітілді. Қазір дүкен мен дәріханаға және арнайы анықтаманы көрсетіп, жұмысқа ғана баруға болады. Мұндай жағдай қашанға дейін сақталады? Күн тәртібінде көктемгі дала жұмыстары, су тасқыны, қашықтықтан білім беру. Бұл тақырыптар облыстық әкімдіктің отырысында қызу талқыланды. Бірлік болмай, тірлік болмас. Солтүстік қазақстандық жаны жайсаң жандар тегін маска тігуде, дәрігерлерге тамақ үлестіруде. Құрметті көрермен, аңдатпадан ақ аңғарған шығарсыз, бүгінгі шығарылымда тек әлем жұртын әбігерге салған коронавирус жайлы айтамыз. Себебі бұл індет күннен күнге белең алып барады. Соңғы деректерге сүйенсек, дертке 1 миллионнан аса тұрғын шалдығыпты. Науқастанғандардың басым бөлігі Америка Құрама Штаттарында тіркелген. Ақшта 250 мыңға тарта адам инфекция жұқтырыпты. Екінші сатыда Италия. Мұнда 120 мыңға жуық халық COVID-19-ға шалдыққан. Ал 14 мың кісі көз жұмған. Бұл дүние жүзіндегі ең жоғары көрсеткіш. Кейін Испания. Қазір аталған мемлекетте 110 мыңнан аса адам ауырып жатыр. Біздің елде де ахуал мәз емес. Жұма күнгі министрліктің мәліметінше Қазақстанда 430-дан аса жағдай орын алған. Үш отандасымыз қайтыс болды. Олар Нұрсұлтан қаласы мен Ақмола және Қарағанды облысының тұрғындары. Ал жазылып шыққандардың саны 25-тен асады. Қауіпті вирус тұрғындардың тұрмыс тіршілігіне де кері әсер етті. Мәселен, мыңдаған адам жұмыстан қысқартылды, ақысыз еңбек демалысына жіберілді. Бизнес те шығынға батты. Мұндай жағдайда үкіметтен қолдау қажет. Ал қолдау көп кешікпей танытылады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына арнаған кезекті үндеуінде дүрбелең тудыруға жол бермейміз. Ешкімді көмексіз қалдырмаймыз деді. Яғни азаматтарымызға да кәсіпкерлерімізге де жәрдем көрсетіледі. Президент пәрменіне сай зейнетақы мен жәрдемақы өсірілді. Іскер жандар 6 айға еңбек салығынан босатылады. Тақырып тәріптесім Саят Ермек сабақтасын. Осымен үшінші апта Қазақстан төтенше жағдай режимінде қатаң тәртіппен енгізілген шектеулерге отандастарымыздың еті енді-енді үйреніп жатқан сыңайлы. Алайда тыйымдардан бөлек коронавирус індетінің экономикалық және әлеуметтік салдары да орасан. Иә, қазақстандықтардың көбі қазір жұмысын қалып, табысынан айырылып жатыр. Кәсіпкерлер де шығынға батуда. Осындай қиын ахуалда бұқара мен бизнес қаржылай қолдауға мұқтаж. Бұл қолдауды мемлекет көрсетуді деді президент кешегі үндеуінде. Инфляция артты, сондықтан билік зейнетақы, мемлекеттік жәрдемақы және атаулы әлеуметтік көмек мөлшерін 10%-ға индексациялайды, яғни өсіреді. Тағы бұған дейін Қасым Жомарт Тоқаев табысынан айырылғандарға төтенше жағдай режим аяқталғанша ай сайын минималдық жалақы төленетінін айтқан еді. Ол 42,5 мың теңге. Енді бұл әлеуметтік қолдауды алатындардың санаты арта түсті. Бұл қолдауға өзін өзі жұмыспен қамтығандар мен ресми тіркелмей жұмыс істейтіндер де ие болады. Бұл көмек белгіленген тәртіп бойынша шын мәнінде мұқтаж адамдарға ғана беріледі. Жалпы 3 миллионға жуық азаматымызға қолдау көрсетіледі. Тұрмысқа қажетті дүниелер мен азық-түлікті тегін алатын азаматтардың қатарын көбейтуді де тапсырды президент. Атап айтсақ, мұндай көмекті мүгедектер және жұмыссыз ретінде тіркелген азаматтар да иеленеді. Тегін азық түлік 800 мыңнан астам адамға беріледі. Ал міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі елде 1 сәуірде емес, 1 шілдеде енгізілетін болды. Бұл нені білдіреді? Қорға жарна аударып, денсаулығын сақтандырып үлгермегендер осы уақытқа дейін медкөмекті баяғыша тегін және толық көлемді алуға құқылы. Медициналық көмек азаматтарға бұрынғыдай қол жетімді болып қала береді.
Шағын және орта бизнес экономиканың бұл секторында ахуал мәземес қазір. Әсіресе қоғамдық тамақтану мен сауда сатты қонақ үй бизнесі мен туризм саласындағы кәсіпкерлер шығынға белшеден батып жатыр. Мемлекет оларды да қолдаусыз қалдырмайды, деді президент. Осы орайда әкімдіктер жауапкершілік танытулары тиіс. Әкімдіктер жергілікті кәсіпорындардың өнімін кем дегенде 6 ай бойы кепілді сатып алу тәртібін жолға қоюы керек. Шағын және орта бизнес өкілдерін биылғы бірінші қазанға дейін еңбекақы төлеу қорынан ұсталатын салықтан босатуды тапсырамын. Коронавирус індеті егістік науқанын кейінге шегере алмайды. Ахуал қандай болмасын, осы көктемде фермерлеріміз алқаптарынан дән сіңірулері керек. Бірақ аграрийлерге мұның оңайға соқпайтыны сөзсіз. Сондықтан президент оларды қолдау үшін қазынадан қосымша 70 миллиард теңге бөлуді тапсырды. Бұдан бөлек көктемгі егіс науқаны үшін қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы арқылы қосымша 100 миллиард теңге бөлуді тапсырамын. Бұл қомақты қаражат небәрі 5% үстемақымен ел диқандарына несие ретінде беріледі. Президенттің тағы бір пәрмені көктемгі дала жұмыстарына ауадай қажетті жанар жағармайдың бағасын түсіру. Үкіметке жанармайдың нарықтық бағасын 15%-ға арзандатып, 165 теңгеге дейін төмендету міндеті жүктелді. Осыны қамтамасыз ету үшін 390 мың тонна жанармай жеңілдікпен сатылатын болады. Қысқасы, осындай қиын кезеңде мемлекет бұқараны да бизнесті де проблемамен бетпе-бет қалдырмады. Ендігі міндет президент жоғарыда жүктеген тапсырмаларды абыроймен орындау. Бұл енді үкімет пен жергілікті атқарушы биліктің еншісінде. Вирустың ел ішіндегі географиясы кеңейіп жатыр. Соңғы деректерге сүйенсек, дертті жұқтырғандар Қостанай облысынан басқа өңірлер мен мегаполистердің бәрінен табылды. Бірақ бұл уақытша қиыншылық. Кеселді ерте ме кеш пе жеңеміз деп сендірді президент. Ешкімді көмексіз қалдырмаймыз. Мұқтаж адамдарға қол ұшын береміз. Бұған ешқандай күмән болмауы керек. Ең бастысы шыдамдылық, төзімділік және жауапкершілік танытайық. Төрт құбыламыз түгел бола берсін, ағайын. Біз біргеміз. Саят Ермек, Рустам Тілеужанов, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Ал бейсенбіде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев әскери міндеттілерді арнайы жиынға шақыру жайлы жарлыққа қол қойды. Бұл жалпыға ортақ міндет емес. Президент пәрменіне сәйкес төтенше жағдай кезінде белгілі бір тізімге енген жандар ғана өздеріне жүктілген міндетті тұрғылықты жерлерінде орындайды. Ережеге сәйкес қызметке 60 жасқа дейінгі офицерлер және 50 жасқа дейінгі сарбаздар, оған қоса сержанттар шақыртылуы тиіс. Олар не істейді? Арнайы жиынға шақыртылған жандар блокпостарда қызмет атқарады, елді мекендерді күзетеді, аумақтарды санитарлық өңдеуге қатысады, аса маңызды нысандарды күзетеді, көктем кезінде болуы мүмкін су тасқынның салдарын жоюға қатысады. Мұндай маңызды міндетке кімнің шақыртылатынын жергілікті әкімдіктер шешеді. Әскерилер казармада тұрмай, үйлерінен барып қызмет ете алады. Бұл жарлық алғашқы ресми жарияланған күннен бастап қолданысқа енгізілді. Осы орайда айта кетейік, елімізде наурыз бен маусым айлары аралығында өтуі тиіс көктемгі әскерге шақыру науқаны уақытша тоқтатылды. Іс төтенше жағдай аяқталғасын жалғасын табады. Енді өңірдегі жағдайға келейік. Өлкемізде инфекция жұқтырғандардың саны 10-нан асты. Науқастардың басым бөлігі облыс орталығының тұрғындары. Сол себепті Петропавл сәуірдің 2-сінен 3-іне қараған түні карантинге жабылды. Бұл жайлы облыс әкімі Құмар Ақсақалов арнайы өткізген брифингіде мәлімдеді. Главная задача карантина – это прервать цепочку распространения вируса. Карантиннің басты мақсаты вирустың таралуын тоқтату. Енді азық-түлік дүкендері, супермаркеттер мен дәріханалар таңғы 10 мен кешкі 18:00-дің аралығында ғана жұмыс істейді. Тұрғындарға тек жақын маңдағы азық-түлік дүкендері мен дәріханаларға және жұмысқа баруға болады. Ал өзге жағдайда сіздерге полицейлер 26 000 теңге көлемінде айыппұл салады, немесе 5 тәулікке қамау қалады. 65-тен асқан қарттар үйлерінен шықпаулары тиіс. Сіздер назарсыз қалмайсыздар. Брифингте Құмар Ақсақалов карантин кезіндегі негізгі ережелерді де баяндады. Оларды қатаң сақтау қажет. Әйтпесе тұлға жазаға тартылады. Қазір қалада дезинфекциялық жұмыстар күшейтілді. Қоғамда көлік тоқтатылды.
Енді тұрғындар жұмыстарына жаяу немесе жеңіл көлікпен барулары қажет. Өйткені адам көпшілікпен тығыз қарым-қатынаста болмаса, өзінің де, өзгенің де өмірін сақтай алады. На улицах, тротуарах и на площадях будут производиться дезинфекционные работы. Көшелерде, тротуар мен алаңдарда дезинфекциялық жұмыстар жүргізілуде. Баспаналар мен кәсіп орындарда санитарлық өңдеу күшейді. Барлық қоғамдық орындар, парктер мен саябақтар жабылды. Қаламаңында жолаушы тасымалдайтын автобустардың барлығы тоқтады. Қалалық қоғамдық көлік жұмысы да толығымен тоқтатылады. Мемлекеттік органдар, қалалық қоғамдық көлік жұмысы да толығымен тоқтатылды. Мемлекеттік органдар, әкімдіктер, ауруханалар, құқық қорғау органдары, коммуналдық қызметтер мен қаладағы өмірді қамтамасыз ететін өзге қызметтерден бөлек барлық кәсіпорындар мен ұйымдар өз жұмыстарын тоқтатулары тиіс. Осыған дейін мемлекеттік қызметшілердің бір бөлігі қашықтықтан жұмыс істеу режиміне ауысқан болатын. Бұл шаруа күшейтілді. Брифинг барысында облыс әкімі тұрғындардан мүмкіндік болса медициналық мекемелерге бармауды сұрады. Қазір дәрігерлер адамдардың баспаналарына барып қызмет көрсетеді. Ал вирус белгілері байқалса үйден шықпай бірден 14-06 немесе 103 нөміріне хабарласқан жөн. Еріктілер де жәрдемдесуге әзір. Ол үшін 109 нөмірін теріп мамандарға қоңырау шалуға жетті. Сейчас сотрудники Қазпочты разносят пенсии домой. Қазір Қазпочта қызметкерлері зейнетақыны үйге апарып береді. Қазақстан халқы ассамблеясының базасында еріктілер штабы құрылды. Ондағы жандар қарттар мен мүгедектерге азық-түлікпен дәрі-дәрмек жеткізеді. Егер көмек қажет болса, 109 нөмірі бойынша қалалық кол орталыққа қоңырау шалыңыздар. Волонтерлер міндетті түрде көмектеседі. Бір сөзбен айтсақ, карантин толық оқшаулануды білдіреді. Президент пәрменіне сай шаруаларға көмек көрсетіледі. Яғни 5% үстемақымен жеңілдетілген несие берілді. Ол үшін 70 миллиард теңге бөлінетіндігі айтылды. Құмар Ақсақаловтың сөзінше мұндай қолдауды аграрлы өлкеміздегі 300-ге жуық агроқұрылым пайдаланады. Құрметті жерлестер, біз қазір көзге көрінбейтін жаумен күресіп жатырмыз. Бұл уақытша қиындықтар. Халықтың шыдамдылығы мен жауапкершілігі қажет. Тәртіпке бағынған құл болмайды деп айтқан еді Бауыржан Момышұлы. Біз міндетті түрде жеңіп шығамыз. Облыс әкімі брифингті Қазақтың біртуар ұлы батыр Бауыржан Момышұлының қанатты сөздерімен аяқтады. Ойланып қарасақ, бұл сөздердің астарында үлкен мән жатыр. Біз індетті тәртіпті сақтап қана жеңе аламыз. Сондықтан тиісті талаптарды бір кісідей орындайық. Ал карантиннің қашан аяқталатыны әзірге белгісіз. Ешқандай мәлімет жарияланбады. Эфирде апталық шолу бағдарламасы біз әрмен қарай жалғастырамыз. Мемлекеттік комиссияның шұғыл штабы жақында мынандай шешім қабылдады. Қазақстанның агроөнеркәсіп кешенін ынталандыру мақсатында ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірушілер осы жылдың соңына дейін ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлер бойынша жер салығынан босатылады. Сонымен қатар әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары үшін қосымша құн салығының мөлшерлемесі 20-шы жылғы 30-шы наурыз бен 1-ші қазан аралығында 12-ден 8%-ға төмендетілді. Бұл бірер айдан соң көктемгі дала жұмыстарына кірісетін жергілікті диқандарға маңызды әрі жағымды жаңалық. Биылда жеремген шаруалар миллиондаған гектар жерге дән сіңіріп, көл көсір астық алуды жоспарлап отыр. Бұған коронавирусқа байланысты енгізілген шектеулер кедергі келтірмеуі тиіс. Яғни әзірлік жүргізу қажет. Облыс әкімдігінің отырысында аймақ басшысы аграрийлер мен жауапты шенділерге осындай тапсырма берді. Тағы Құмар Ақсақалов су тасқынына дайындықты да күшейту керектігін қадап айтты. Өйткені бүгінде өңірдің 91 елді мекеніне қауіп төніп тұр. Толығырақ әріптесім айтсын. Қанша адам жұқтырды, қандай шектеулер қойылды? Қазір жер-жердегі, оның ішінде өңірдегі әріптестеріміз қауіпті індет коронавирус жайлы жарыса жазып жатыр. Бірақ күн тәртібіндегі өзге де түйткілдерді ұмытпау қажет. Мәселен, әнеміне дегенше аграрлық аймақ солтүстік Қазақстан облысында егістік науқаны басталады. Ол биыл қалай өтеді және дайындық қалай жүріп жатыр?
Көктемгі дала жұмыстарының басталуына бір айдай уақыт қалды. Әзірліктің жайы жаман емес сыңайлы. Биыл шамамен 3 миллион гектар алқапқа дәнді 955 мыңына майлы дақылдар, ал 47 мыңға былтырғана игерген соя себілет. Қар көп жауғасын ылғалда жеткілікті. Күзде қамбаны толтыру үшін диқандарға енді сол ылғалды сақтап қалу керек. Жанар жағар майда тұқым да бар. Техниканың 97% сақадай сай тұр. Парк жаңартылып жатыр. 43 миллион теңгенің субсидиясы да бөлініп қойған. Қысқасы бәрі жоспар бойынша, бірақ бұл жоспарға манағы коронавирус өзгеріс енгізуі мүмкін. Я, қалалар жабылып кіріп шығу шектелуде, ал ертең алқапта жүрген техника сынып қалса ше, оны жөндеуге қосалқы бөлшектерді қайдан алады адамдар. Мұны ертерек ойластыру керек. Қосалқы бөлшектерді сататын дүкендер мен фирмалардың барлығы дерлік қалаларда. Аграрийлер оларды Петропавлдан, одан қалды көрші Көкшетаудан алады. Шектеулер қойылса, бұл қиынға соғады. Сондықтан ертерек қамдану маңызды. Әкімдер, қол қусырып отырмай көмектесіңіздер. Ертең жұмыс тоқтап қалмасын. Көктем сайын жанды шүберекке түйеді біздің жұрт. Қызылсу келіп қалама деп. Биыл да қауіп бар. Синоптиктер сәуірде күн райы күрт жылиды деп отыр. Сондықтан Есілдің арнадан асуы әбден мүмкін. Қазірдің өзінде Сергеевкадағы су қоймасы 95, ал Петропавлдағы гидроторап 94%-ке толып тұр. Тасқын шаһардан басқа 90 шақты ауыл мен жолдарды басуы ықтимал. Алаңдауға себеп бар, бірақ 1600 шақты техника мен 2000-дай маман дайын. Дамбалар мен бөгеттер нығайтылып, трассалардағы құбырлар тазартылған. Жи әлекке салатын сілеті суының деңгейі де екі есеге бірақ артыпты. Сондықтан былтыр бұл өзен баса жаздаған Қаратал мен Қулыкөл елді мекендері де назарда. Өткен жылы бұл екі ауылға ауыр техниканы жеткізіп үлгермедік. Жолдарды су шайып кетті. Бөгетті Беларусь тракторы тұрғызды. Биыл бұған жол берілмеу керек. Сілеті өзені арнасынан асуы мүмкін. Өткен Ақмола облысында қар нормадан біршама көп жауды. Уәлиханов ауданының атқамнерімен бас құтқарушымызға өткен жылғы бұл жағдай сабақ болған сыңайлы. Трактор бульдозерлерді екі ауылға да ертерек апарып қойыпты. Ал кей аудандардың әкімдері тасқын бізді айналып өтірмеді отырмағалай, білек сыбана дайындалып жатқандары шамалы. Мәселен, Тимирязев ауданының әкімі техникасында жөнді сайламапты. Апат айтып келмейді, сондықтан әзір болуымыз керек дейді облыс әкімі. Не будет надобности, останется на будущий год. Инертті материалдарды, техниканы артығымен әзірлеп қойыңыздар. Биыл қажет болмаса, келесі жылға қалсын. Су тасқынын әрі көктем сайын күтеміз ғой. Құтқарушылар су тасқынының алдын алуға әзірленіп жатса, оқушылар сабақтарын онлайн режимде оқуға дайындалуда. Дерскелік 72 мың жеткіншек 4-90-ның бағдарламасын үйді отырып меңгереді. Сәуірдің 6-сынан бастап сабақтар сыныпта емес, Zoom, BlimLand, күнделік сияқты интернет платформаларда өтеді. Мұғалімдер жаңа форматтың қыр-сырын каникул бойы меңгеріпті. Бірақ ахуал сол, кей ауылдарда интернетке шығу мүмкіндігі жоқ. Сондықтан орыс тілді сабақтары ел арна, ал қазақ тілдісі балапаннан көрсетіледі. Бұл екі арна қолжетімсіз болса, оқушылар сабақтарды жергілікті Қызылжар арнасының эфирінен көре алады. Ал шалғай жатқан ауылдардағы оқушы саны аз, шағын комплектілі 143 мектеп жабылмайды. Бұл оқу ошақтары жұмысын штаттық режимде жалғастырады, бірақ дезинфекциялық шаралар күшейтіледі. Саят Ермек, Рустам Тілеужанов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Осы орайда Шалақан ауданының әкімі Нұрлан Есімовтің Facebook желісінде қалдырған жазбасына тоқталуды жөн санап отырмыз. Басшы сәуірдің екінші жұлдызында Есіл өзенінің суы Сергеев су қоймасының ернеуінен асқандығын жазды. Үші күні таңертең су деңгейі 23 сантиметрді құраған екен. Президент пәрменіне сай облыстық әкімдік құрылымында бір қатар өзгеріс орын алды. Нақтырақ айтсақ, әкімдікте екі жаңа басқарма пайда болды. Олар дін істері және мемлекеттік сатып алулар басқармалары. Ал жұмылдыру даярлығы және азаматтық қорғау басқармасы жұмысын тоқтатты. Сондай-ақ жастары саясатына жауапты ведомство ішкі саясат басқармасының, ал жер қатынастары басқармасы ауыл шаруашылығы басқармасының құрамына енді. Кәсіпкерлік және туризм мен индустриалдық инновациялық даму басқармалары енді бірігіп жұмыс істейді. Мұндай біріктіру облыстағы мәдениет пен тіл салаларында айналып өтпеді. Мәдениет басқармасы мен тілдерді дамыту жөніндегі басқарманы біріктіру толық ойластырылған шешім. Мәдениет және тіл сияқты мәселелер сөзсіз бір-бірімен тығыз байланысты екенін білеміз. Екі басқарма жұмысының тығыз байланыс етуімен біз елдегі тіл саясатын іске асыруды түпкілікті жақсарта аламыз. Мәдениет тілдерді дамыту және архив ісі басқармасының штат саны қосымша қазақ тілі мамандары бірлігімен күшейтіледі. Сондай-ақ тілдерді дамыту саласын қаржыландыруды толық көлемінде бұл сақталатын болады.
Солтүстік Қазақстан облысында коронавирус инфекциясын жұқтырғандардың саны 10-нан асты. Олардың басым бөлігі Петропавл қаласында тұрады. Бұл жайлы жоғарда да айттық. Науқастанғандар кімдер, жастары нешеде? Дәрігерлердің жіті бақылауына алынған жандармен қанша адам қарым-қатынаста болды? Саят Ермек шолу жасаған болатын. Сюжетке назар аударайық. Петропавлда коронавирус жұқтырған алғашқы науқас наурыздың 24-ті анықталды. Ол Ресейдің Омбы облысынан келген 27 жастағы бойжеткен. Ал наурыздың 30-ы қауіпті дерт Келлеровка ауылының тұрғынынан табылды. 40 жастағы әйел медициналық қызметкер, азаматша сол Келлеровкадағы амбулаторияда санитар боп қызмет еткен. Араға бір күн салып, 31 күні COVID-19-ды тағы бір петропавлдық жұқтырды. Жерлесіміз жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің маманы боп шықты. Қысқасы мемлекеттік қызметкер. Науқаспен жақын қарым-қатынасқа түскен 73 адамның бәрі бірден карантинге жабылды. Ал сәуірдің бірі күні вирус оның екі әріптесінен табылған. Анализдердің нәтижесі бойынша коронавирустық инфекция 71-ші және 75-ші жылдары туған екі азаматшадан табылды. Екі науқасты инфекциялық стансонарға жатқызылды. Жағдайлары бір қалыпты. Ал санитарлар бірден олардың жұмыс орны мен тұратын үйлерін дезинфекциялап карантинге жапты. Бұл 4-ші және 5-ші жағдайлар. Ал індетке шалдыққан 6-ші жерлесіміз сәуірдің 2-сіне қараған түні Тайынша қаласынан анықталды. 83-ші жылғы науқас әйелде медициналық қызметкер боп шықты. Аудандық орталық аурухананың лаборанты вирусты Келлеровкадағы әріптесінен жұқтырды ма деп болжап отыр мамандар. Общее состояние удовлетворительное. Жағдайы қанағаттанарлық. Тексеріс кезінде науқастан жөтел, мұрнының бітелуі, тамақта жыбырлау, дене қызуының жоғарылауы мен бас ауруы сияқты симптомдар анықталды. Азаматша қаладағы нөмірі 1-ші ауруханаға жеткізіліп, бөлек боксқа жатқызылды. Дәл осы нөмір 1-ші ауруханадағы карантиндік стационардың 50 жастағы медициналық қызметкері де COVID-19-ды жұқтырған. Бұл бүгін таңертең сағат 10-дар шамасында белгілі болды. Ал кешке таман тағы бір науқас тіркелді. Ол да Петропавл тұрғыны. 67-ші жылға әйел бірнеше сағат бұрын инфекциялық стационарға жатқызылған. Ал қарым-қатынасқа түскен 92 адам карантинде. Осылайша солтүстік Қазақстан облысы бойынша қауіпті дертке шалдыққандардың саны 8-ге жетті. 5 жағдай небәрі 1 тәуліктің ішінде тіркелді. Яғни вирус бізде де белең алып барады. Алайда науқастарға да, олар араласқан жандарға да қатысты тиісті шаралар қолданылды деп отыр мамандар. Тайынша мен Келлеровка қазір карантинге жабылды. Ал Петропавлда инфекцияның 6 ошағы анықталды. Сондықтан облыс орталығы да карантинге жабылады. Сәуірдің 2-сінен 3-іне қараған түні коронавирусты жұқтырған солтүстік қазақстандық алғашқы бала анықталды. Небәрі 4 жастағы петропавлдық бүлдіршін стационардан үйіне оралуға дайындалып жатқан екен. Алайда соңғы анализ оның бойынан инфекцияны тапқан. Көп кешікпей вирус 87 жастағы қарт әжейден де табылды. COVID-19-ды жұқтырған 11-ші жерлесіміз де бала. Ол Бескөл ауылының 6 жасар тұрғыны. Бойынан қауіпті індет анықталғандар мұнымен аяқталмады. Бүгінгі күннің өзінде тағы 7 жаңа факті келді. Екеуі Тайынша ауданының тұрғындары. Олар жайлы толық ақпарат бізде әзірге жоқ. Тағы екі науқас мемлекеттік қызметкер. Бір азамат 3-ші қалалық емханадан, тағы бірі Қызылжар ауданынан табылды. Олар жайлы да мәлімет өте аз. Осылайша коронавирустық инфекция анықталған солтүстік қазақстандықтардың саны 18-ге жетті. Бәрі қалалық нөмір 1-ші аурухананың инфекциялық стационарында жатыр. Жағдайлары тұрақты, ауыр халдегі науқастар жоқ. Қазір олар араласқан адамдар іздестіріліп, анықталып жатыр. Вирустың таралу географиясы да кеңейген. 18 жағдайдың екеуі Қызылжар ауданында, 4-і Тайыншада, ал қалған 12 жағдай Петропавлда тіркелген. Медицинские работники 5 случаев, госслужащие. Жұқтырғандардың 5-і медициналық, ал 4-і мемлекеттік қызметкер. 2-і бала. Бүгінгі күні инфекцияның 10 ошағы белгілі. Олардың бәрі дезинфекцияланып карантинге жабылды. Індетке шалдыққандар үшін де, олар қарым-қатынасқа түскен адамдар үшін де стационарларда орын жеткілікті дейді жауапты жандар. Вирусты 6-7 сағаттың ішінде анықтайтын тест жүйелері де бар. Бірақ көпшілікті науқастар санының лезде көбейіп кеткені толғандырады. Санитарлардың айтуынша, бұған солтүстік Қазақстан облысының географиялық орналасуы мен азаматтардың жауапсыздығы себеп. Вирустың көп жағдайда симптом танытпайтынын ескерсек, оқшауланбау эпидемияның одан бетер белең алуына әкеп соқтыруы мүмкін. Сондықтан болар мамандар тұрғындарды үйде отыруға шақырудан жалықпақ емес. Көшелер, саябақтар, аялдамалар мен подъездер.
Қазір облыс аумағында зарарсыздандыру жұмыстары қызу жүргізіліп жатыр. Бүгінде Петропавлдан бөлек аудан орталықтарында да тиісті шаруа атқарылуда. Мысалы, Бескөлде дезинфекциялау ісі күніне 2 мәрте ұйымдастырады. Шаруаға жергілікті кәсіпкерлік жауапты. Сөз кезегін әріптесім Маржан Қасымбекке берейін, қаладағы және Бескөлдегі тазалық шарасы жайлы толығырақ баяндасын. Дәл қазір сағат тілі 7:30-ды көрсетіп тұр. Біз Қызылжар ауданының орталығы Бескөл ауылындамыз. Бірер минуттан соң елді мекен көшелерінде зарарсыздандыру жұмыстары бастау алады. Істі жергілікті кәсіпкерліктің мамандары атқармақ. Бұл Дорожная көшесі. Жолдың бойында кітапхана, автобекет пен ауылдағы жалғыз супермаркет орналасқан. Осы жерде әр күн сайын жүздеген көлік пен тұрғын жүреді. Сондықтан мамандар зарарсыздандыру жұмыстарын осы көшеден бастады. Олар арнайы сұйықтықты айналаға шашып, дезинфекция жүргізуде. Трактордың артына орнатылған бір бөшкеде 800 литр сұйықтық бар. Құрал ауылдың 5-6 көшесін дезинфекциялауға жетеді екен. Жауапты шаруа аяқталғасын мамандар айылдамаларды зарарсыздандырды. Істе дихлор ертіндісі қолданылды. Мұндай сұйықтық адамдар мен жануарлардың өміріне кері әсер етпейді. Керісінше вирустарды жояды, ауаны тазартады. Яғни қоршаған ортаға пайдасын тигізеді. Игі іске бескөлдіктер разы. Олар мамандарға алғыстарын білдіріп жатыр. Біз осында күнде жұмысқа келеміз. Вирустың алдын алу жолдарында біз не шашып отыр ғой. Соларға халқымызға рахмет, осынша бізге көмек беріп, вирустың алдын алып, жәрдем беріп отқанына. Дезинфекция жұмыстарын жүргізу керек. Бүгін осындай халық көп жүретін жерлерде жаңа осы кіреберісті өзім көзімен көрдім. Жаңа дезинфекция жұмыстарын жасап жатыр. Жалпы Бескөл ауылында тазалық жұмыстары күніне 2 рет жүргізіледі. Мамандар таңертең және кешкілік көшелер мен аялдамаларды зарарсыздандырады. Вирусный не болсын, жаңағыдай бактериологический болсын, осы ең керектісі, ең дұрыстығы осы дезинфекция. Бала бақшасы бар, мирастар, соң көшенің Сатпаев көшесін, содан кейін больницалар жағы бар, содан кейін мынау Бескөл құс фабрикасы бар. Бескөлдің мына мол сервис деген үлкен заводтар бар, үлкен ірі заводтардың аймағын мына үлкен Радуга деген бар. Содан кейін көшелерді, асылы халық көп жүретін көше, кішілер жүретін тротуарлар, жолдар солардың барлығын жасап жатыр. Дезинфекциялау жұмыстары алдағы уақытта да жалғасын таппақ, қашан аяқталатыны белгісіз. Мамандар зарарсыздандыру жұмыстарын қаланың Жасөркен ықшам ауданынан бастады. Өйткені Жамбыл Жабаев көшесі бойымен адам да, машина да көп жүреді. Іске тәртіп сақшылар да қатысты. Олар қызметкерлер іске кіріскен кезде көлік қозғалысын уақытша шектеді. На сегодняшний день обработкой улиц города. Қаланың басты көшелерін зарарсыздандыруға 4 техника жұмылдырылды. Мамандар күнде жұмысқа шығады. Олар таңғы 9-дан бастап дезинфекция жасайды. Алдағы уақытта іске тартылған жандардың қатары артуы мүмкін. Қажеттілік туындаса тазалық шарасына шаһардағы әскери бөлім сарбаздарын жұмылдырамыз. Жалпы мамандар күн сайын қаладағы 183 шақырым жолды зарарсыздандырады. Іске жергілікті коммунхоз Петропавловск пен коммунальник серіктестіктері жауапты. Ал Благоустройство Север кәсіпорны тротуарларды дезинфекциялайды. Достық мол сауда және ойын-сауық орталығы қаланың қақ ортасында орналасқан. Мұнда тұрғындар жиі келеді, серуендеп маңайда да көп жүреді. Сондықтан мамандар бұл жерді де назардан тыс қалдырмады. Олар тротуарларға арнайы сұйықтық шашып, айналаны мұқият дезинфекциялап шықты. Айта кетейік, жауапты іске 20 адам мен 11-лік техника жұмылдырылған. Перед тем, как обрабатывать улицы, іске кіріспес бұрын қызметкерлер мен техника зарарсыздандырылады. Осыдан соң ғана шаруа басталады. Біз күніне 350 мың шаршы метр аумақты дезинфекциялаймыз. Мамандар қолданып жатқан зарарсыздандыру құралы аллергия немесе басқа да жағымсыз әсер туғызбайды екен. Яғни адамдар мен жануарлардың денсаулығына кері әсер етпейді. Мұны бізге қалалық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының өкілдері айтты. Обработка прилегающих территорий к объекту. Далада зарарсыздандыру жұмыстарын күніне кем дегенде бір рет жүргізу қажет. Осылайша қауіпті вирустың алдын алуға болады. Ал азық-түлік сататын орындар мен дәріханасында тұрғындар жиі баратын жерлерді күніне міндетті түрде бірнеше рет дезинфекциялау шарт. Құралдардың ешқандай зияны жоқ.
Шахардағы саябақтарда назардан тыс қалмайды. Өткені мұнда адамдар тазауа жұтып, серуен құру үшін келеді. Қазір бұл жерлерге мамандар дихлор ертіндісін шашуда. Іске қаладағы бірнеше кәсіп орын жауапты. Бұл Әуезов көшесі бойындағы көп қабатты үйлердің бірі. Тұрғындар өз баспанасын дезинфекциялауға әзірленіп жатыр. Қолдарына қолғап киіп, беттерін маскамен тұмшалап алған. Бастысы қауіпсіздік. Ең алдымен әрбір пәтер есігінің тұтқасына дихлор ертіндісі шашылды. Кейін баспалдақтардың таяныштары сүртілді. С этого дня дезинфекциялау жұмыстарын әрбір подъезде күніне 2-3 рет жүргіземіз. Тазалауға тұрғындар кезек-кезек шығып тұрады. Зарарсыздандыруға арналған құрылғылардың барлығын сатып алдық. Алматы көшесіндегі 28-ші үйде де дәл осындай көрініс. Подъездерде осылай дезинфекция жасаймыз. Оған хлор қосылған, қышқыл қосылған суға қосып, соны перилады бәрін, терезенің есін бәрін сүртеміз, стенені сүртеміз, есікті бәрін сүртіп, полды жуып, тазалап отырамыз. Адамдарымыз бәрі аман, сау болсын, бәрі жақсылық болсын дейміз. Өзінің отбасының, жақындарының жайын ойлайтындардың барлығы баспаналарында дезинфекциялық шараларды жүргізуде. Қалада жалпы саны 1000-нан аса көп қабатты үй бар. Солтүстік қазақстандықтар баспана подъездерін өздері зарарсыздандыруларға қажет. Кей тұрғындар тазалық шараларына жауапсыздықпен қарауда. Сондықтан біз қазір рейд өткізіп жатырмыз. Шара барысында жерлестерімізге баспаналарды дезинфекциялау керектігін айтудамыз. Айта кетейік, зарарсыздандыру шараларына бей-жай қарайтын жандар жауапсыз қалмайды. Шаруаны атқармағандарға әкімшілік жаза қарастырылған. Азаматтарға 10-нан 20 айлық есептік көрсеткіш көлеміне дейін айыппұл салынады. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Қазір осындай қағидан ұстанған солтүстік қазақстандық жаны жайсаң жандар түрлі бастаманы қолға алып жатыр. Мысалы, әншілер, мерекелік шараны ұйымдастырушылар мен қауымдастық төрайымы бетперде тігіп жатыр. Әзірленген маскалар кез келген адамға тегін таратылады. Ал петропавлдық рестораторлар төтенше жағдай кезінде ас дайындап, ақ халатты абзал жандарға үлестіруде. Нұротандықтар болса, көп балалы отбасыға компьютер сыйға тартты. Осылайша үш ұл мен бір қыздың қашықтықтан білім алуларына жәрдемдесті. Сөз кезегі әріптестерімде. Мұнда кәсіби тігіншілер емес, түрлі саланың тұтқасын ұстаған азаматшалар жиналған. Олар тұрғындар үшін маска тігіп жатыр. Бұл бетперделер сатылмайды, халыққа тегін таратылады. Бұл жерде тігін машинасымен жұмыс істей алмайтын қыз келіншектер материалдарды қияды. Ал масканы тіге алатын жандар тиісті жұмыстарды атқарады. Жалпы бір масканы дайындауға шамамен 5 минут уақыт жұмсалады. Материал жеткілікті, оларда еріктілер тегін әкеліп беріпті. Негізі жұмыс шексенбі, яғни наурыздың 29-ы күні басталған екен. Содан бері жаны жайса нәзік жандылар 200-ге жуық маска тіккен. Бетперделерді бір емес, бірнеше рет қолдануға болады. Так как праздничная индустрия сейчас. Бүгін жұмыстың екінші күні. Осы екі күнде жұртшылыққа танылдық. Қазір бізге тұрғындар жиі хабарласып, тапсырыс беріп жатыр. Олар маскаларды әлеуметтік желден көрген екен. Түске дейін 100-ге жуық бетперде дайындадық. Күннің соңына дейін тағы сонша қорғаныс құралын әзірлеуді жоспарлап отырмыз. Мұндағы маскалар еш жерде сатылмайды. Оларды тұрғындар келіп, өздері алып кетулері қажет. Алғандар бетпердені алдымен жуып, үтіктегендері жөн. Бұл тігіншілердің кеңесі. Ал келушілер көп екен. Солардың бірі Еңлік Саттарова. Осы әлеуметтік желіде осы қызылжар аналар деген группамыз бар. Содан осындай хабар естідік. Маска таратып жатыр деген, маска заказ беруге болатын деген. Осы жағдайға қарай бүгін келіп тұрмыз, осы маска алуға. Ерікті азаматшалар мұнымен тоқтап қалмақ емес. Олар алдағы уақытта қарадан бөлек бірнеше түсті материалдан маска тігуді жоспарлап отыр. Араларында балаларға арналған бетперделер де болады. Ақ халаттыларға ұсынылатын ас мәзірі әртүрлі. Кеше пицца, бүгін котлет пен тефтели болса, ертең мәнті. Петропавлдық рестораторлар бұл істі жедел жәрдем қызметі мен провизорлық госпитальда еңбек ететін дәрігерлерді қолдау үшін арнайы қолға алған. 10 лучших кафе и ресторан. Бұл бастамаға қаладағы 10 мейрамхана мен дәмхана қызметкерлері қосылды. Біз қарапайым тамақ түрлерін жеткіземіз. Мысалы, дәрігерлерге бірінші күні қуырдақ, екінші күні палау, ал кеше пицца пардық.
Қазір аспаздар ақхалаттыларға арналған түскастың кезекті партиясын әзірлеп жатыр. Ас ыстық күйінде тура облыстық жедел медициналық көмек орталығының қызметкерлеріне жеткізіледі. 45 порции котлет. Дәрігерлерге арнап 45 порция котлет, 15 порция тефтели дайындадық. Бұл тағамдарға әрине гарнир және соус қосылады. Біз мұны қайырымдылық акция ретінде ұйымдастырып отырмыз. Өйткені вируспен күресіп жатқан ақ халаттылардың жұмысы қиын. Сол үшін қолдан келгенше оларға көмектесейік деп шештік. Төтенше жағдай жарияланғалы бері жедел жәрдем қызметкерлерінің жүктемесі бір емес, бірнеше есе артты. Өйткені қызуым көтерілді деп қоңырау шалған жандардың барлығын қамтып үлгеру қажет. Мұндай кезде тамақ ішу былай тұрсын, оны ойлауға да уақыт жоқ дейді мамандар. Ал жүрек жалғамай жұмыс істеу әсте оңай емес. Сондықтан мейрамханалардың бірі әзірлеген асауқатты фельдшерлер, диспетчерлер мен жүргізушілер ішіп жеп алғыстарын жаудырып жатыр. Қазіргі температура өтетіп жатқандар шақырады. Көбісі жаңағы көбісі қорқыныштан шақырады. Осындай төтенше жағдайға байланысты контакты болып қалдым ба, болмай қалдым ба деп. Соған байланысты жаңағы көп бірінен кейін өзіптарға барғаннан кейін түстенуге де уақыт болмайды кей кездерде. Осындай қиын жағдайда бізге көмек көрсетіп жатқан мынау рестораторларға үлкен алғысымыз шексіз. Игі акцияға қаладағы 10 мейрамхана мен дәмхана ұжымы қатысып жатыр. Мамандарға тегін ас әзірлеуді олар жалғастыра бермек. Ал ақ халаттылар өз кезегінде жерлестерімізден үйде отыруды, көпшілік жерлерден бойды аулақ ұстап, сақтық шараларын қаперде ұстауды өтінеді. Өйткені бұл вирустың таралуын тежеп, медицина мамандарының мойнына түсер жүктемені біраз жеңілдетеді. Ыбраевтар отбасы жанұяда үш ұл мен бір қыз бар. Үлкені студент, қалғандары мектеп қабырғасында оқиды. Бүгін бұл балалардың кішкентай арманы орындалып отыр. Оларға жергілікті нұротандықтар компьютер сыйға тартты. Қазір мұндай дүние аса қажет, себебі шәкірттер 4-90-ды білім ұясына бармай, осындай заман игіліктері арқылы қашықтықтан оқиды. Біз өте қуаныштымыз. Енді біз оқуымызды жалғастырамыз. Бәріне рахмет. Мен мектепті сағынам, достарымды сағынам, мұғалімдерді сағынам. Бірақ қазір біз үйде отыруымыз керек, ауырмау үшін. Төтенше жағдай енгізілгелі бері жанұяның барлық мүшесі үйде отыр. Отағасы да, отанасы да жұмыссыз қалыпты. Мұндайға дайын болмадық, дейді Уәлихан Ыбраев. Елдегі жағдайға байланысты жұмыссыз қалдым. Қазір үйде отырмыз. Сол себепті балалардың қашықтықтан білім алуларына мүлде әзірленбедік. Осыны уайымдап жүредім. Мәселе шешілді. Ұлдарым мен қызыма бас партияның өкілдері компьютер сыйлады. Оларға алғысымды білдіремін. Жалпы мұндай игі іс республикалық «Біз біргеміз» акциясы аясында жасалып отыр. Естеріңізге сала кетейік, аталған шара елімізде наурыз айында басталған болатын. Басты мақсат – мұқтаж жандарға көмектесу. Яғни қарттарға, мүгедек жандарға, көп балалы және аз қамтылған отбасыларға қол ұшын беру. Нұр Отан партиясы және де Жастан жастар қанаты қазіргі таңда қарқынды «Біз біргеміз» акциясын жүргізіп келеді. Осы төтенше жағдайға байланысты, оқудың дистанционды онлайн өтуіне байланысты бізге өтініш, партиямызға өтініш түскен болатын. Біз осы өтінішке қарап, өзіміздің жергілікті кәсіпкерлерді қосып, кәсіпкердің қолдауымен жаңағы осы отбасыға персоналды компьютер алып келіп, орнатып берген болатынымызды. Айта кетейік, біз біргеміз акциясы елімізде төтенше жағдай аяқталған ша дейін жалғаспақ. Үйде отырып концерт тамашала. Жергілікті филармонияның өнерпаздары әлем және отандық жұлдыздар сияқты онлайн режимде шығармашылық кеш өткізуде. Егі шарада көрермен халық әндерін тыңдап күй есте алады. Мұндай бастама алдағы уақытта да жалғасын табады. Концерттердің уақытын филармонияның Instagram желісіндегі парақшасынан білуге болады. Бұл күндері ұстаздар мен спортшылар да өз белсенділіктерін танытуда. Жақында арнамызға тұрақты көрермендерден бірнеше видео жолданды. Оның бірінде Қызылжар ауданына қарасты Новокаменка орта мектебінің мұғалімі қашықтықтан білім беруге дайындық жайлы баяндайды. Ал екіншісінде палуан әлем чемпионатының күміс жүлдегері Нұрғожа Қайпанов тұрғындарды үйде отырып жаттығу жасауға шақырады. Бұл көп
Көпке танымал Ромео мен Джульетта қойылымы. Спектакльді итальяндық өнерпаздар кеше карантинде отырған отандастарына онлайн режимде сахналады. Осылайша олар жандарын шүберекке түйіп, үрейленіп өмір сүріп жатқан халықты азда болсын жұбатты, жүздеріне қуаныш сыйлады. Құбылады, бақытты жан екен біз, бар әлемде. Ешкім сырын білмейді, мұның әлі. Мұндай істі отандастарымызда қолға алды. Наурыздың 26-сы күні Қазақстанның халық әртісі Роза Рымбаева онлайн концерт өткізді. Онда ондаған туынды орындап, кезекті мәрте дүйім жұрттың ыстық ықыласына бөленді. Ал жақында отандастарымыз ерекше дауыс иесі жарық жұлдыз Димаш Құдайбергеновтың әндерін тыңдамақ. Шарадан жергілікті филармонияның өнерпаздарда қалыс қалмақ емес. Қазір Баймбет Құбайдолла онлайн режимде өтетін концертіне дайындық үстінде. Ол шығармашылық кеште салтанат, таққу, бөгелек сынды оннан астам күйді орындамақ ниетте. Қазіргі уақытта барлығы енді үйде отырып, осындай бір үлкен мүмкіншілікті отырып, баршаларыңызға әдемі күйдің әуеніне сусындап, домбыраның үніне елітіп, сондай бір рухани байытын кез келді. Сол себепті бізде осы ұжым болып, осы концерттерді береміз деп шештік. Өнерлі жан шығармашылық кешінде күйдің шығу тарихымен домбыра жайлы қызықты мәліметтерді де айтады. Шәкіртінің әзірлігін ұстазы Қайырлы Ғафуров көруге келіпті. Бұл бірінші тікелей эфир болғандықтан енді сәл қобалжу бар, әрине дегенмен де жақсы өтеді деген сендейміз. Қаламызда Шабыт өнер мектебі ашылған болатын, мүмкін естігенде шығарсыздар. Сол мектепті қазір сол шәкірттерге дәріс беріп, осы Баймбет сондай бір жақсы үлкен қызмет бастап жатыр. Сол өзінің атқарып жатқан жаңағы жұмысын осы онлайн режимде көрсетсе деген ойдамыз. Өнерпаздардың бірі концерт ұйымдастыруды көздесе, екіншісі онлайн сабақ беріп жатыр. Радик Сентиков жергілікті филармонияның солисті. Ол бүгінде колледж студенттеріне тікелей эфирде ән айтудың қыр-сырын үйретеді. Бастапқыда аздап қиын болды, студенттермен бір-бірімізді түсінбедік, ал қазір жаңашылдыққа үйреніп кеттік. Төтенше жағдайға байланысты мектеп оқушылары 4-90-ды қашықтықтан оқиды. Қазір бұған ел бойынша қызу дайындық жүріп жатыр. Мысалы, кеше жалпы республикалық сынақ сабақ өтті, онда ұстаздар мен шәкірттер онлайн байланысқа шығып, өз мүмкіндіктерін тексерді. Саламатсыздар ма, арнайы МТРК телеарнасы үшін. Бұл күні онлайн байланысты тексеріп, сынақ сабағы өткізгендердің арасында Новокаменка орта мектебінің математика пәні мұғалімі Оңғарбай Апсаттаров та бар. Қашықтықтан оқыту жүйесінде біз қазіргі таңда жалпы осы мектептің мұғалімдері Zoom программасымен жұмыс істеп жатыр. Сонымен қатар WhatsApp мессенджермен және Classroom сияқты программаларды қолданудамыз. Сонымен қатар мынау өзімнің кішігірім кабинетім, қазіргі таңда айтқанда сыныбым, компьютермен жабдықталған, көрсеңіздер болады. Компьютерден бөлек мынандай доскамыз бар, яғни математикада білесіздер, доска көбірек қажет болады. Осы доскада былай түсіндіру арқылы жұмыстарды жүргізіп жатыр қазіргі таңда. Спортшыларымызда уақыттарын босқа өткізіп жатқан жоқ. Олар үйлерінде, аулада жаттығу жасауда. Бұл видеоны бізге еркін күрестен әлем чемпионатының күміс жүлдегері Нұрқожа Қайпанов жолдады. Болашағынан зор үміт күттіретін палуан қазір туған жерінде жақындарының қасында екен. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Елімізде болып жатқан коронавирусқа байланысты үйде жаттығу жасап жатырмын. Барша спортшыларға үйде жаттығуға кеңес беремін. Біріксек бір боламыз. Бұл қиындықтан да өтеріміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын. Ел намысын халықаралық жарыстарда абыроймен қорғап жүрген ұл-қыздар спортшыларды ғана емес, тұрғындарды да үйде жаттығу жасауға шақырады. Олардың пікірінше, спорт адамның қан айналымын жақсартады, белсенділікті арттырады. Ардақты ағайын, бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.